Достар, эфирде көрген боларсыздар, кішкене ауырып отырдым, но енді түсінген шығарсыздар уже. Кішкене именно осы шетелге барған кезде кішкене Айгүл екеуміз бір бірімізді больше білген сияқтымыз да, поэтому кішкене таныстық тоқтап қалатындай болып тұр ма, сондай бір маяк келіп тұр енді. Поэтому ренжімеңіздер. Енді көп адамдар үміттенді, тілектер жазды неше түрлі, бірақ че-то үміттеріңізді ақтай алмай қалған сияқтымыз ба деп тұрмын. Енді, ну, келмей тұр ғой, не істейміз енді? Кішкене келмей тұрған сияқтымыз ба, сондай болып тұр ғой енді. Сау бол деп жазып жіберіпті. Енді сіз де сау болыңыз онда. Бұқаның басына туған күн сиырдың да басына туады деген рас екен, иә. Сол мақалмен. Не істеп жүрсің? Жігітіңіз қайда? Грузин болып кетті ма жігітіңіз? Жандарын көріп жатыр ма? Иә. Келеді 2 күннен кейін. Күшті енді. Андай маған кеткен кезде Ұлпа айтып кетіп еді: «Әсемді ешқаяққа алып шығып не жібермеші», — деп ше. Сол ойланып отырмын, бүгін Әсемді қайда апарып, қайдан алып кетсем екен деп. Бірақ мешать ететін сияқты маған ондай тірлік жасауға бір кісі. Ұрысқазға өтірік. Че-то екеуміздің бүгін мінезіміз сәйкес келмей жатқан сияқты. Ренжітші мені. Дұрыс айтасың сияқты. Киіміңді ашып алсай. Иә, дұрыс, киіміңді аш. Жоқ, біз бүгін күшті жерге, міне, мына кісі бізге тамақ жеңдерші деп алып келді. Не жаңағы? Екеуміз сондаймыз. Иә, жігітің екеуі сондайсыздар. Менің қолым камерамен түсірген кезде қатты дірілдейді. Неге? Короче, мен жоқта Ақерке, Ұлпа, Әсем үшеуі жүретін. Бүгін Ұлпа жоқ. Fuck you. Ақерке бар. Жалғызсырап. И Әсем бар. Жалғыз, жалғыз отыр, жалғыз отыр, жалғыз отыр. Бұл кісі енді өте занятой, деловая, уақыт жоқ. Қыздар, міне, мен эфирдан шықтым. Маған күшті бір осындай двойка келген екен. Акай Collection деген магазиннен заказ бердім өзіме. Қазір осындай двойкалар трендте болып жатыр, білесіздер. Өте легкий былайынан, бір ыстықта да прям күшті, материалы да өте күшті екен. Негізі торговый центр Изумрудта орналасқан біздің Алматыдағы, және де доставкамен де жұмыс жасайды, қателеспесем. Бағалары өте тиімді киімдерді және де качествосы өте күшті киімдер іздеп жүрген болсаңыздар, осы магазинге тіркеліп қойыңыздар. Маған енді мына двойка қатты ұнады. Повседневкаға киюге де, былай киюге де өте әдемі екен. Сондықтан магазинді сіздерге қалдырып кетемін.